Ал Ресей башысымен кездесу кезінде тараптар екі жақты ынтымақтастықтың кең ауқымды мәселелерін қарастырды. Владимир Путин Нұрсұлтан Назарбаевқа көп жоспарлық Қазақстан-Ресей ынтымақтастығын дамытуға сіңірген еңбегімен интеграциялық үдерістерді ілгерілетуге қосқан белсенді үлесі үшін Александр Невский орденін тапсырды. Владимир Путин Ресей халқының елбасыға зор құрметпен қарайтынын айтты. Нұрсұлтан Назарбаев көрсетілген ықылас үшін бүкіл Ресей халқына рахмет айтты. Біздің істеп жатқанымыздың барлығы барша Қазақстан мен Ресей халқы үшін жасалуда, деді елбасы. Бүгін тарихи күн, себебі әр құрлықтан келген түрлі елдердің көшбасшылары кездесіп отыр. Бұрынырақта мен түптің түбінде барлық ұйымдар болашағы зор ортақ бір интеграциялық бірлестікке бірігетінін айтқан едім, деді Қазақстан президенті.